Ассаламу алейкум, аялы ноғайлар. Сыйлы Мавлид айында, сүйіклі пайғамбарымыз туған айда, саллаллаху алейхи вассалям, бір хабарды сізбен пайласқым келеді. Ол хабар bizim ноғай телевидениеміз Достар ТВ ақында. Шүкір Аллаға, халқымыз өзінің тілін әмбінін бүгінге дейін сақлап келген. Ызғы заманларда со эки ең үлкен байлығымызды сақлау бек қиын бола жатыр. Неге десе, тыстан келе таған басқа маданиятлар, тиллер, миллетлер, динлер, инанулар ман қатысу күннен күнге арта береді. Ушун айтканда, балаларымыздың көбүнчүсү ноғай тилде сөйлеп болмайдылар. Сондай әллерге етті өкүнүшкө bizim халкымыз. Тек акыйкат солай болса да, ноғайлардың тилин, динин, маданиятын саклау үчүн жүрөгү ауыртаганлар, эм шалысатаганлар бар бола туруп, biz yok болмаякпыз, аякларыбызда тураякпыз. Аз болса да, ноғайша сөйлеп, ноғайша тыңлап турсак, ноғайлардың тарихын, динин, маданиятын билип, балаларымызга да үйрөтсек, biz калаякпыз дүйнөдө ноғайлар болуп. Эм сондай үлкөн боручту толтуруу элбетте жеңил иш туул. Созатка Достар ТВ деген проекттин көп пайдасы тиймеге болады. Амма кай заман тиймеге болады? Biz Достар ТВга жазылып, бир аз акча төлөп, onun программаларын үйүмүздө айлемиз бен балаларымыз бан бирше караган заманда болады. Достар ТВде ноғай тилдин дәрислеринен, ноғай айтууларынан, такпаклардан башлап, ислам динimizге дейин түрлүү пайдалы билгилер таппага боласыз. Соның үшін шақыраман бары да ноғайларды Достар ТВга жазылыңыз, қараңыз, эм оны ноғайлардың миллетлік проекті етіп көріңіз. Эм ноғайша ару аңламайтағанларға орысша айтып қояйым. Дорогие нагайцы, подписывайтесь на Достар ТВ, поддерживайте наши национальные проекты. Сау болыңыз.